Баршаңызға сәлем, достар! Сіздермен Гүлжанат. Бүгін сіздерге сухарики кирешки жасаудың екі түрлі жолын көрсетем. Біріншісі пеште жасалады, екіншісі қуырылып жасалады. Өте оңай, көп уақыт алмайды, міндет түрде жасап көріңіз. Мен сухарики жасағанда әрдайым қара нанды пайдаланам, бірақ негізі ол өзіңіздің қалауыңызша. Қалып қойған, кепкен нандарды да қолдануға болады. Ақ наннан да, батоннан да өте жақсы шығады. Нанды алып, осылай видеода көрсетілгендей, өзіңізге қалай ұнайды. Мысалға, соломка түрінде ұнаса, сондай қылып турайсыз. Мен көбіне кубик ретінде кішкентай кубик қылып тураймын. Нан қатты үгітілмес үшін арнайы осы нан кесуге арналған тістері бар пышақпен кескендеріңіз абзал. Ең бірінші сухарикидің табада қуырылып жасалатын түрін көрсетем. Қызып тұрған табаға кішкене май құямыз, күнбағыс майын құйдым. Енді осы нанның жартысын саламыз. Міндетті түрде табақ қатты қызып тұрған болу керек. Егер ол қатты дұрыс қызбаса, онда май жаңағы нанға қатты сіңіп, қатты майлы болып кетеді. Жақсылап, дәміне қарай тұз, бұрыш себеміз. Паприка қосуға болады. Мысалға, мен өзім паприканы жақсы көремін, бірақ өте қатты көп салмаңыздар, ащы болып кетуі мүмкін. Оттың асты орташа болып шығуы керек. Осылай араластырамыз. Нанды табада қытырлақ болғанға шейін қуырамыз. Мен шамамен 15-20 минуттай қуырдым. Мінекей біздің бірінші жаңағы қытырлақ нанымыз дайын. Енді келесі жолы бұл пеште жаңа дайындаймыз. Оған уақыт өте аз кетеді, яғни 5 минутта жасалады. Пергамент қағазын төсеуде міндетті емес, противенге осылай саламыз нанның бөліктерін. Қалауынша май салуға болады, бірақ ол міндетті емес. Май құймасаңыз да, нан жаңа противенге жабысып қалмайды. Енді дәміне қарай тұз бұрыш саламыз, паприка немесе сушеный чеснок салуға болады. Енді барлығын жақсылап араластырамыз. Пешті алдын ала 200 градуста қыздырып қойдым. Қызып тұрған ыстық пешке саламыз. Шамамен 3-5 минуттай пісіреміз. Әрдайым духовканы ашып қарап тұрыңыздар, өйткені нан қатты күйіп кетуі мүмкін. Мінекей менде осындай қытырлақ әдемі болып шықты. Міндетті түрде жасап көріңіздер, қай жолы сізге ұнады, соны да комментарий жаза кетіңіз. Маған мысалға өзіме табада қуырылған нан қатты ұнайды. Бірақ уақыт тығыз болған кезде, көп мөлшерде сухарики жасау керек болған кезде, мен міндетті түрде пешке жасаймын. Егер сіздерге видео ұнаған болса, міндетті түрде лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар, достар. Достар, менің каналыма тіркелген соң, мына жерде қоңыраушаның суреті бар, колокольчик, соны басып, все дегенді таңдаңыздар. Сол кезде мен әрбір салған рецептерімді жіберіп алмайсыздар. Және де жоғарыда плейлист деген бөлім бар. Егер соны бассаңыздар, бұл жерде ыстық тағамдар, тәтті тағамдар, таңғы ас, екінші тағамдар, салаттар, сорпа барлығы тақырыпшаларға бөлініп жасалған. Міндетті түрде егер қандай да бір рецепті іздейтін болсаңыз, осы плейлисттен оп-оңай таба аласыз. Барлығыңызға сәттілік тілеймін.